1917 год. В Российской империи царя смещают с престола и назначают временное правительство. В стране ожидаются большие перемены, а казахское государство в то время было в его составе. В это время деятели Алашской Орды объявляют о создании партии «Алаш». Чтобы понять, зачем они это сделали и в чем был их мотив, перенесемся назад. В 1822 и в 1824 годах Российская империя проводит реформы и ликвидирует ханскую власть в среднем и в младших джузах. Создаются округи. В 1867 году же ликвидируют ханскую власть в старшем джузе, который на тот момент был под Коканским ханством. В итоге все казахские земли входят в состав Российской империи. На территории казахского ханства образуется Туркестанский край с центром в Ташкенте, степное генерал-губернаторство с центром в Омске, Оренбургское генерал-губернаторство с центром в Оренбурге. Губернаторов назначала Российская империя, а на западе были внутренняя Орда, которая подчинялась Астраханской губернии, и Мангыстау, который подчинялся Закаспийской области. Мен осы кезде Ресей империясының отаршылық саясаты ішкерлей кіре бастаған кезде мына қазақтардың арасындағы отырған енді бұрынғы хандардың ұрпақтары султандар, қазақтардан шыққан батырлар халық наразылығын көріп, осы халықты мына неге отарлау жүйесіне қарсы алып шыға бастайды. Көтерілістің басшыларына айналады султан, батырлар. Енді біз осы тарихтан ірі-ірі осындай көтерілістерді білеміз. Ол мысалы үшін айтатын болсақ, Жоламан Тіленшұлының көтерілісі, Жанқожа Нұрмұхамедұлының көтерілісі, Есет Көтібарұлының көтерілісі. Одан кейін ең соңғы ірі көтерілістердің бірі осы Кенесары Қасымұлының көтерілісі. Енді осындай 19-шы ғасыр бойы осындай патшалық отарлау саясатына осындай қарсылық түрінде ұлт азаттық көтерілістер орын алды. Ресей империясының қазақ жерін отарлауы әсіресе 19-шы ғасырдың соңында, 20-шы ғасырдың басында қатты қарқын алады, әсіресе Столыпин реформасынан бастап. 1917 жылы, мысалы алып қарайтын болсақ, осы отарланған жердің қанша жер отарланған, сол 17-ші жылы есеп бойынша 45 миллион десятина жерді қазақтардан тартып алған екен Ресей империясы. Қазақ халқы, шаруалары, олардың жерлері тарылып, мына оңтүстік құмды шөлейтті жерге көше бастайды. Яғни бүкіл шұрайлы жерлердің барлығы мына орыс шаруаларының қолында қалады. Жаңағы тұщы су көздері, жайылымдық жерлер, мына өзендердің жағалаулары, осылардың барлығы орыс шаруаларының қолына көшеді. Таким образом, пастбищных мест для кочевых казахов становится все меньше и меньше, а в 1861 году в Российской империи отменяют крепостное право. Крестьяне становятся свободными, но у них не было собственных земель, и из-за этого многие не могли себя прокормить. Тогда крестьян решают отправить на казахские земли, и каждому из них создают очень хорошие условия. Им бесплатно предоставляли материалы и деньги для строительства дома, давали землю, семена для сеяния и освобождали от налогов. В итоге в пользу переселенцев отнимают 73% от всех земель в Акмулинском уезде, 54% в Кустанайском уезде, 52% в Омском уезде. Положение казахов становится с каждым днем все хуже и хуже. В это время рождаются будущие лидеры Алашорды и сами воочию наблюдают за данной ситуацией. Царская же Россия продолжает осваивать казахские земли дальше и понимает, что им нужно взрастить свою казахскую элиту, чтобы было легче управлять казахскими землями. Тогда некоторых детей местных богачей начинают отправлять на учебу в разные российские города в надежде, что они получат там нужные знания и будут служить Российской империи. На деле же образуется новая интеллигенция, которая наоборот стала оппозицией для царской России. Так Алихан Букихан учился сначала на техника в Омске, а затем на лесное хозяйство в Санкт-Петербурге. Жакоб Акбаев учился в юридическом факультете в Санкт-Петербурге. Лидер житысуйского движения «Алаш» Аманжолов Садык учился в Казанском императорском университете.
Руководитель Западной Алашорды Халил Досмухамедов в Санкт-Петербургской императорской военно-медицинской академии. Жанша Досмухамедов учился на юридическом факультете Санкт-Петербургского университета. Халил Габбасов в Московском физико-математическом факультете. Первый казах-профессор-математик Алимхан Ермеков окончил Томский технологический университет. Мухаммеджан Тынышпаев же закончил Санкт-Петербургский университет путей и сообщений. Мустафа Шокай учился в юридическом в Санкт-Петербурге. Оқыған жастар на метрополияға адал қызмет етеді деп сенді. Көпшінің әрине көпшілігі осы адал қызмет етті, бірақ олардың ішінде бір көп деп айта алмаймыз, біразы мына ұлттық сана-сезімі ерте оянып, мына кейін Алаш қозғалысының лидерлеріне, солардың қатарында қайраткерлерге айналады. Осы Ресейде сол кездегі оқығандар. В 1905 году в Российской империи случается революция. Дело было так. В том году священник вместе с несколькими рабочими вышли на мирный митинг, так как рабочие жили очень бедно. Но мирный митинг был жестоко подавлен царем, и это вошло в историю как «кровавое воскресенье». Это возмутило большинство жителей по всей России, и получилась уже большая революция. В итоге правитель Российской империи Николай II выпускает манифест, где обещает перемены. Он создает Государственную думу. В эту Госдуму были приглашены и казахи. Так, в Первую думу были избраны Ахмет Биримжанов, Алихан Бөкейхан, Шаймерден Кошшыгылулы. Они требовали с трибун думы, чтобы прекратилось переселение крестьян на казахские земли, так как это очень плохо влияет на коренное население. Другие депутаты также были неугодны для царя. Николай II не мог долго терпеть такое свободное отношение к себе и спустя год распустил думу. Затем он собрал новую, куда также включили казахов. Но Алихана Бөкейхана там не было. А перед вами фотография Алихана Бөкейхана в Финляндии. После распуска Первой думы видные депутаты поехали в Выборг и подписали документ, призывающий вести пассивное сопротивление царю. То есть не платить налог, не ходить на военную службу и так далее, за что будущего лидера движения Алаш задержали. С 1907 года же казахов в Госдуму больше не допускали. В этот момент на политической арене появляются будущие лидеры Алаш – Алихан Бөкейхан, Міржақып Дулатұлы, Ахмет Байтұрсынұлы. Так, в 1905 году была подписана самая первая петиция в истории Казахстана. Она была подписана в Каркалинске и направлена на защиту прав казахов. Салмақты петициялардың бірі, әрине, мынау, және ең үлкен петициялар, осы қоғамдағы зәру саяси қоғамдық мәселелер қарастырылған петиция, ол Қарқаралы петициясы. Бұған 1400-500 адам қойылған дейді, кейбір деректерде 12700 адам қол қойған дейді. Мұны осы петицияда негізінен 11 тармақ тұрады. Енді бұл жерде барлық мәселе сол кездегі қарастырылған қазақ өміріндегі. Мысал үшін айтатын болсақ, бұл жерде қазақ жеріндегі жергілікті басқару жүйесі, сот, білім беру жүйесі қазақ мүддесіне сай өзгертілсін дейді. Дінге теңдік талап етеді. Одан кейін мына болыстық мекемелерде іс-қағаздардың қазақ тілінде жүруін талап етеді. Заң шығарушы жоғарғы органдарға қазақтардан сайлауды талап етеді. Міне осындай арыз тілектер қарастырылған осы Қарқаралы петициясында. Әрине, бұл Қарқаралы петициясында жерге қатысты талаптар да болды. Жерге қатысты мұнда мынандай мазмұнда мәтін келтіреді. Мына қазақ жері Ресей тарапынан 15 жыл қатарынан отарланып келе жатыр дейді. Жыл өткен сайын мына қазақ жері тарылып келе жатыр дейді. Мына орыс переселендердің легі толастамай тұр дейді. Қазақ жері тарылып баратыр. Оның үстіне мына қазақ мал шаруашылығы экстенсивті болғандықтан мына үлкен жайылымдарды қажет етеді дейді. Ал енді сол жерлердің барлығы мына ең шұрайлы жерлер мына орыс шаруаларға кетіп жатыр дейді. Сосын мына су көздері кетіп жатыр дейді орыс шаруаларына. Сондықтан мына қазіргі қазақ отырған жерлер
қазақ меншігі деп танылсын деген талаптар қояды. Әрине енді осы петицияны, Қарқаралы петициясын мына сол кездегі Семей генерал-губернаторы оқып танысқаннан кейін, ол бірден мына Қарқаралы оязына жедел хат жолдап, бұл петицияны кім жазды, қандай адамдар қол қойды, соны анықтап маған жібер дейді осындай мәліметтерді. Сол Қарқаралы оязының бастығы бұл петиция қазір мына омбыға қарай жөнелтілді. Оның адресаты Әлихан Бөкейхан дейді. Және осы петицияны ұйымдастырған, жетекшілік еткен Әлихан Бөкейхан дейді. Содан кейін жаңағы ояз айтады, басқа деректерге қарағанда бұл петицияның алғашқы нұсқасын Ақбаев жасаған дейді. Енді осы петиция жазылғаннан кейін мына қазақ зиялылары мына бақылауға алынып, кейін уақыт өте келе бұлардың бәрі қуғындалады. С 1906 года начались гонения видных казахских политических деятелей. В 1909 году Мыржак Абдулатулла выпускает знаменитый «Оян Казах», который тут же конфисковали. А в 1911 году его задерживают и отправляют в Оренбург с правом заниматься только научной деятельностью. Алихана Бөкейхана также сажают несколько раз, затем отправляют в Самару, затем в Оренбург, также запрещая заниматься политической деятельностью. Ахмета Байтурсынова же в 1910 году отправляют в Оренбург, чтобы было легче за ним следить. А в 1913 году Байтурсынова, Бөкейхан и Дулатулла создают газету «Казах». Так, за год данная газета набирает 3000 подписчиков, а во время пика дошло до 8000 подписчиков. Не накрученных, настоящих. Учитывая количество населения, читавших газету, особенно на казахском языке, это была большая цифра. В газете публиковались статьи самих создателей газеты, а также Шакарима Кудайбердиола, Мустафа Шокая, Мухаммеджана Таншпаева, Султан Махмута Туройгорова и других. Чтобы понять, зачем была создана газета, достаточно прочитать статью Ахмета Байтурсынова в первом номере. Изначально газета – глаза народа, его уши и язык. Как человеку необходимы глаза, уши и язык, так и народу нужна газета. Народ без своей газеты, как глухой без ушей, немой без языка, слепой без глаз. Во-вторых, газета служит народу, потому что образованные, опытные люди на страницах газеты могут поделиться своим мнением с народом, оберегая его от заблуждений, указывая верный путь. В-третьих, газета просвещает народ, потому что, читая газеты, люди узнают новое, постепенно развиваются, и у них появляется собственное мнение. В-четвертых, газета – глаз народа, потому что гражданин, заботящийся о благополучии своего народа, через газету, выражая народные устремления и чаяния, защищает его права. В качестве символа было использовано изображение юрты. Тундук юрты открыт с западной стороны, и на двери написано «Казах». По словам представителей национальной интеллигенции, это означало желание, чтобы у казахского народа получили распространение европейская наука и искусство, чтобы газета «Казах» стала для народа окном в культуру. Енді осы «Казах» газетінің үнемі тапшылықта жұмыс деген Міржақ Абдулатовтың келесі бір жазғанынан көруге болады. Ол айтады, басқа жұртқа осы газет шығару, немесе баспахананы алу, ісі оңай көрінгенмен, біз үшін ол оңай емес, оңай жұмыс емес дейді. Газет мысалы, ол кезде біз кішкентай баланы тәрбиелеген анадай болдық дейді, мына газет жайында айтып отыр. Сонда сол баланы тәрбиелеуде оның ыстығына, суығына біз төздік дейді. Одан кейін біз ол кезде, мына біздің ол кезде ешқандай қолдаушылар болған жоқ дейді. Яғни осы Міржақып Дулатовтың осы жазбаларынан 1917 жылғы жазбаларынан газеттің жаңағы үнемі қаржы тапшылығы жағдайында жұмыс деген көреміз. Сол кезде өзінің қазақ газетіне сол кезде мысалы басқа көмек, қаржылы көмек берушілер болмады деп те айта алмаймыз, себебі қазақ газетінің 151, 152, 153 сандарында осы қазақ газетіне көмек көрсеткен, қаржылы көмек көрсеткен адамдардың тізімін жариялайды.
Онда осы 3 санда 255 адам тізімін жариялайды. Бірақ енді бұлардың берген қаржыларында көлем ондай ауыз толтырып айтарлықтай емес. Себебі мысалы үшін айтатын болсақ, мысалы бір қажы 429 сом берген, бір бай 100 сом берген, қарапайым шаруалар 5-6 сом берген. Тіпті мына оқушылар мен студенттер 25-50 теңге берген екен көмек ретінде. Осының барлығын Қазақ газеті осы өздерінің сандарында көрсетіп беріп отырған. Енді Қазақ газеті әрине ұлт-азаттық қозғалыста оның рөлі өте зор болды. Өте қиын кезде өмір сүрді деп айтуға болады, жұмыс істеп тұрды деп айтуға болады. Мысал үшін айтатын болсақ, осы Қазақ газеті жұмыс істеп тұрған уақытта мына бірінші дүниежүзілік соғыс жүріп жатты. Мына елде азаматтық соғыс жүріп жатты. Сосын осы 16-шы жылғы көтеріліс жүріп жатты. Мына осындай жағдайда жұмыс істеді. Тіпті мына осы кезеңде мысалы Алаш Қазақ газеті жұмыс істеген кезеңде 4 үкімет ауысқан екен. Патша үкіметі, одан кейін уақытша үкімет, одан кейін Алаш үкіметі, одан кейін большевиктердің үкіметі. Мына осындай алмағайып қиын заманда осы газет жұмыс істеді. А в 1917 году происходит февральская революция по всей России, и результатом революции было свержение царя. Деятели алашского движения с радостью встречают данную новость, так как наступает время самоопределения казахов. В период с 21 по 28 июля в Оренбурге проходит Всеказахский съезд, итогом которого было создание политической партии «Алаш». 21 ноября в газете «Казах» была опубликована программа партии «Алаш». Так, по программе партия требовала, чтобы Россия была демократической федеративной республикой, то есть союз государств, где каждое государство управляется само собой на равных правах. Государство «Казах» также должно входить в Российскую Федерацию на равных правах. Казахи же должны иметь свое среднее и высшее учебное заведение. Обучение должно быть бесплатным. Все ранее отобранные переселенцами земли должны быть возвращены казахам. Суды обязаны вестись на том языке, на каком разговаривает основная масса жителей. Также религия должна быть отделена от государства, то есть в стране была свобода религии. В ноябре того же года происходит Октябрьская революция. Вы, наверное, подумали, как так? Просто по старому календарю это было в октябре, а по новому – в ноябре. Революцию устраивают большевики, и начинается гражданская война. Данную же революцию Алашорда встречает уже не так радужно, так как они были против коммунистического движения. В период с 5 по 13 декабря в Оренбурге происходит второй всеказахский съезд, где решают создать алашскую автономию. Лидером же выбирают Алихана Бөкейхана. Кстати, интересный факт. Алихан Бөкейхан происходит из рода Түре, то есть он потомок Чингисхана. Во время гражданской войны алашская автономия не знала, какую принять сторону. Им не нравилось белое движение, то есть буржуазо-демократы, потому что они не признавали алашскую автономию, а красных, то есть коммунистов, они не поддерживали из-за самой программы коммунистов. В итоге они принимают сторону белых в надежде уговорить их в спорных моментах. Однако в гражданской войне побеждают коммунисты и образуется СССР. А алашская автономия, как и газета «Казах», прекращают свое существование. Тем не менее, алашская автономия сыграла большую роль в становлении независимости страны в будущем. Именно они официально обозначили границы. Он должен шило Казревком курлат. Сол кезде мына Казревкомның ең алғашқы міндеттерінің бірі мына қазақ территорияларын өзіне белгіленіп берген, соларды басқару болды. Қазақ территориялары сол кездің өзінде белгіленіп беріліп қойған тұғын. Мысалы, Казревком құрылғанда оның қарамағына мына Орал, Торғай, Ақмола, Семей облыстары және Бөкей губерниясы кіреді деген. Былай қарасақ, бұл сол алдында ғана болған алаш автономиясының белгіліп берген жерлері. Яғни былайша айтқанда, осы автономияның тек қана атауысты деп айтуға болады. Яғни алаш автономиясынан қазақ автономиясына. Өзінің қарамағындағы жер үшін күресіп келді, өзіне қарату үшін. Ал бірақ енді осы нақты шешілген уақыты тамыз айы. Орталық осы жерге қатысы бар барлық тараптарды бір жерге жинап, яғни Мәскеуге, Кремльге барлығын осы мәселені шешуге шақырады.
Сонда жаңағы осы Мәскеуге қазақ тарапынан, қазақ делегациясы тарапынан үлкен дайындық жүреді. Ең бірінші күнгі баяндаманы Әлімхан Ермеков жасайды сол кезде. Өзінің баяндамасында осы қазақ халқы қай жерде тұрады, сол территорияның барлығы осы болашақ Қазақ Республикасына кіру керек деген мәселе қояды. Мұны осы Әлімхан Ермековтің баяндамасынан кейін осы кеңеске қатысушылар барлығы үлкен қарсылық білдіреді. Енді екінші отырыста бұл жерде осы кеңеске төрағалық Лениннің өзі төрағалық етеді. Сол кезде Әлімхан Ермековтің айтуы бойынша кейін ОГП органдарына берген жауаптарында менің жаңағы қарсыластарыма Ленин тойтарыс берді дейді, мені қорғаштап оларды оппоненттерімді тықсырды дейді. Сондықтан қазақ делегациясының жалпы осы миссиясы сәтті өтті деп айтуға болады, бірақ енді бұл жерде жоспарында болған мына бір ғана мәселе жүзеге аспайды, ол мына омбы қаласымен сол омбы уезінің бір бөлігі ғана сол Ресей жерінде қалып қояды. Ал қалғандар ойластырған мәселенің барлығы осы Қазақ Республикасының территориясына кіреді. После установления советского режима деятелей Алашорды амнистируют. Чтобы помочь построить государство, требовались образованные люди, и все они были под пристальным вниманием. Но даже в таких условиях они умудрялись помогать народу. Так, например, в 1921 и 1922 годах Жусупек Аймауытов и Мыржақап Дулатов смогли получить у государства 15 тысяч голов скота и раздать голодающим. Алашординцами было переведено множество книг на казахский язык, а знаменитого композитора Александра Затаевича, который положил на ноты более 1500 казахских песен, активно поддерживали Ахмет Байтурсунулы и Алихан Бөкейхан, которые сами лично передавали ему тексты и мотивы песен. Так, Затаевич высоко оценивал вокальные данные Ахмета Байтурсунулы. На то время Ахмет Байтурсунулы был наркомом просвещения, это как современный министр культуры. Кеңес билік орнағаннан кейін қоғамдық саяси жұмыстан ысырылады да аластатылып ағартушылық жаққа қарай ауады бұлардың қызметі. 1920 жылдары Қазақ Республикасы құрылған жылдары қазақ мектептері көптеп ашылып жатты, бірақ бұл қазақ мектептерінде оқулықтар жоқ болды. Міне осы оқулықтар жазу ісіне осы алаш қайраткерлер түгел тартылады. Мысал үшін айтатын болсақ, мына Алихан Бөкейханов мына астрономия деген кітапты, дүниенің құрылысы деген және мал шаруашылығына қатысты кітаптар жазады. Бұл жерде айта кету керек, осы астрономия деген кітапты ол француз тілінен тікелей аударып жазады. Мына замандастардың айтуы бойынша ол 9 тіл білген дейді. Ахмет Байтұрсынов болса, ол өзі тіл маманы болғандықтан осы тіл білімі жағындағы оқулықтар, әдебиетке қатысты оқулықтар жазады. Жалпы осы қазақ қайраткерлерінің ішінде осы оқулық жазуда және әдеби шығармалар жазуда немесе мына орыстың мына кітаптарын аударуда осы Ахмет Байтұрсынов өте өнімді еңбек етеді. Оқулық жазғандардың ішінде мына Халел Досмұхамедов. Халел Досмұхамедов өзі әскери медицина бітіргеннен кейін осы ол мына зоология, биология, адамның физиологиясы мен анатомиясы деген кітаптарды жазады. Сұлтанбек Қожанов болса, бұл арифметиканың бірінші бөлімін жазады. Мағжан Жұмабаев болса, бұл педагогиканы жазады. Жүсіпбек Аймауытов бұл психология кітабын жазады. Телжан Шонанов болса, бұл тарихты жазады. Сөйтіп, мына Қошке Кемеңгеров те тарих саласына қатысты кітаптарды, мына ауыл шаруашылығы саласына қатысты кітаптарды және мына химия оқулығын жазады. Сол сияқты мына Смағұл Сәдуақасов та тарих, әдебиетке қатысты кітаптарды жазады. Және мына Иса Тоқтыбаев мына география пәнін жазып шығады. Былай қарасақ, осы мектепке қажетті оқулық,
китаптардың барлығын алаш қайраткерлері жазған екен. Но спустя годы, в период правления Сталина в 1936-37 годах, практически все алашординцы были расстреляны. Пусть движение «Алаш» так и не смогло дойти до своей конечной цели, в свое время они заложили прочный фундамент для достижения ее в будущем. На этом серия документальных фильмов заканчивается. Надеемся, что вы узнали себя чуточку больше, ведь наши предки и наша история – это и есть мы в прошлом.